Саламатсыздар ма оқушылар. Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы допты торға тастау. Сабақтың мақсаты дәлдікке және төзімділікке бейімдеу. Сабағымызды бастамас бұрын алдымен жаттығу жасап аламыз. Бірінші жаттығуымыз иығымызды қолымызға қойып аяқ иық көлемінде қолымызды айналдырамыз. Алдыға 4 рет, артқа 4 рет. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Қолымызды сілкіп жүреміз. Келесі жаттығу. Қолымызды алдыға созып, бірін-біріне қайшылаймыз. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Үшінші жаттығу. Оң қолымыз төменде, сол қолымыз жоғарыда. Жаттығуды бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 1. 2, 3, 4. И 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Сабағымыздың негізгі бөлімі допты торға лақтыру. Алдымен оқушылар допты торға лақтыру үшін айбаланы сыртына лақтырамыз. Ол үшін қолымызға допты аламыз. Аяқты қырына ұстаймыз сыртқы түбінде. Сосын торға допты дұрыстап қоя аламыз. Доп торға лақтырамыз. Келесі жаттығуымыз допты тордың жанына лақтыру. Ол үшін де бірінші жаттығуда көрсеткен жаттығуларды жасаймыз. Дені сәл бүгіп қолды қолмен допты лақтырамыз. Бұл сабақ екінші сабағы болғандықтан алдымен оқушылар жаңа бой несі келмеуіне байланысты тордың жанына келіп лақтырамыз. Ол үшін жанына лақтырудың бір әдісі тордың жоғарысында төрт тұш тұрады. Сол төрт тұш келіп лақтырамыз, сол кезде сол бағытпен торға түседі. Келесі жаттығу айбаланың сыртынан лақтырамыз. Тоже жаңа бірінші жасалғанда жаттығу орындаймыз. Келесі жағынан лақтырамыз. Тордың келесі жағынан лақтырамыз.